Қазақтың ұлы ғалымы. 19-шы ғасырдың екінші жартысында Қазақстанда туған демократтық, ағартушылық мәдениеттің тұңғыш өкілдерінің бірі. Шығыстанушы, тарихшы, фольклоршы, этнограф, географ, ағартушы Шоқан Уәлиханов. Шын аты Мұхаммед Қанафия. Әжесі бала күнінде Шоқаным деп ергелетіп айтуымен Шоқан аталып кеткен деседі. Шоқан 1835 жылдың қараша айында Kusmuryn бекетінде, қазіргі Kostanai облысы Auliekol ауданындағы Kusmuryn жерінде атақты аға сұлтан Шыңғыс Уәлиханов отбасында дүниеге келген. Ол кісінің туған жері туралы 2-3 пікір бар бізде. Ана бүкіл академиялық басылымдарда Шоқанның туған өскен жері ол жаңа Kusmuryn деп аталады, қазір Қостанай облысы күнтізмес қыстауы дейді. Бұл жерде Аманқарағай, Kusmuryn округы. Әкесі аға сұлтан болып 20 жылдай қызмет еткен. Балалардың жаңа көпшілігі сонда дүниеге келген дейді. Ал енді тағы бір мәселе бар. Қазір күнде енді Қадыржан Қабиденұлы осы жаңағы Абылай танушы, осы Шыңғыс төренің әулетін көп зерттеді, көптеген очерктердің авторы. Ол кісінің болжамы бойынша жаңағы Шоқан Уәлихан Сырымбетте дүниеге келді деген версиясы ол кісінің бар. Шоқан Уәлиханов шыққан шежіресіне тарқататын болсақ, оның төре тұқымынан екеніне екпін түсіреміз. Яғни бабасы әлемге әйгілі Шыңғыс хан. Арғы атасы Қазақ ордасының ұлы ханы Абылай. Абылайдан Уәлихан, Уәлиден Шыңғыс, Шыңғыстан Шоқан тарайды. Бұл Шоқанның дүниеге келген кезінде соншалықты үлкен әулеттен екендігі, тек қана жаңағы қазақ ортасына емес, орысқа емес, адамзатқа белгілі мынау Шыңғысханнан келе жатқан төрелердің әулеттен екендігі, хандардың үлкен мынау Абылай хан сияқты, Уәли хан сияқты қазақтың жүздеген жылдар бойғы, ғасырлар бойғы тағдырын айқындаған, соның үлкен азаттығына, тәуелсіздігіне, бекемдігіне, ханның айбарына, көршілдерге айбатына, соның бәріне қызмет сіңірген осыншалықты үлкен әулеттен екендігін ол жас кезінен, бала кезінен солай сезініп өскен. Тегі өте күшті болғандықтан Шоқан сол кішкентай бала кезінен бастап үлкен ортаға бірден сондай бет қойған. Абылай ханның арғы заты Шыңғыс әулеті. Қазақ бұларды төре дейді, ақсүйек дейді. Сондықтан да Шоқанның тума қасиеті әке жағынан өте күшті ақсүйек әулеттің өкілі деп айтуымызға болады. Шоқанның ғалым боп шығуына, оның мына шеше жағынан да тегі әсер етті ғой деп ойлаймын. Өйткені Шоқанның нағашысы мына Баянауыл, Қаржас деген елдің атақты биі, мырзасы Шорман бұлбұл деп атаған жасында, 13 жасынан бастап билікке кіріскен екен дейді. Шорманның бел баласы Мұса Шорман деген осыннан Баянауыл, жалпы Сарыарқа өңірінде мына оқу, ағарту, ғылым шаруасын бастап негізін салып кеткен адам. Бүгінгі күні Баянауылдан шыққан 20 қатарлы академик туралы айтады ғой. Қаныш Сәтбаевтан бастап жаңа негізді жасап Қазақ ғылым академиясының негізін салған. Солардың көпшілігі сол Баянауылдан, сол Мұса Шорманов салған іргетастан өсіп шықты. Шорманда өте сауатты адам болды, нағашысы өте дәулетті адам болды. Көбінесе көп Петерборда тұрған кезінде жаңа қаржылай көмек жасап отырған нағашы атасы болды Шорман. Енді мынау Шыңғыс төренің шаруағы онша қыр болмаса керек, аса бай болмаған кісі. Атақ даңқы дардай болғанмен аса бай адам емес екен. Ал енді Шорман болатын болса, ол мыңдайдаған кәдімгі бай, өте дәулетті адам болды. Қазақстанның тарихы мен мәдениетіне өлшеусіз үлес қосқан әйгілі орыс саяхатшысы, этнограф, фольклорист және публицист Grigory Nikolayevich Potanin былай дейді. Абылайдың екі қыстауы, бірі Көкшетаудың шығысындағы Хан көлінде, тағы бірі Сырымбетте болды. Бірінші елі Сайманнан туған ұрпақтары қазірде сол жерде. Айғанымның баллары Сырымбетте тұрады. Абылайдан мәліметтер бойынша тарихта 30 жыл 40 қыз бар деп айтады. Оның бір деректерде 12 әйел болған дейді, бір деректерде енді 15 әйел болған дейді. Осы ұлданың ішінде енді тарихта өте көп аттар қалған. Абылайдың 30 жылының ішінде Wali Khan мен Қасым Сұлтан, Wali Сұлтан мен Қасым Сұлтан. Енді Қасым Сұлтанды өздеріңіз білесіздер. Ол осы Ресей отаршылдық жүйесіне қарсы шыққан, оның балалары Саржан мен Есенгелді сол жолда қайтыс болады Қоқанбектердің қолынан. Ал енді Абылайдың екінші ұлы Уәлидің ұрпақтары негізінен мынау Ресей мемлекетімен қарым қатынастар жақсы болған, бейбіт түрде сосын патша үкіметіне адал қызмет еткен, және сол оқу ағарту жағын таңдап алған ғой. Өзі үлкен атасы туралы, Абылай хан туралы керемет жазды. Ол бір мақала жазды. Рыцарь деп ат қойған үлкен атасына. Содан жұқты ғой енді. Әлкей Марғлан жазғандай, Wali Khan мен оның ұрпақтарына мұраға қалған басты орда Бурабай көлінде болатын және түрлі атаулармен белгілі еді. Wali Khanның кіші әйелі Айғаным өз уақытындағы білімді көреген әйел болды. Wali Khan 60 жасқа келген кезінде 19 жасар мынау жаңағы Атығайдың деп айтады, бірне де қожаның қызы деп айтады. Бір жағынан әкесі Айғаным Сарғалда қызы, әкесі Бұқара медресесінде оққан екен. Діндар, үлкен ілімі бар, ғұламадан болған Wali Khan ол кісіні қатты сыйлаған. Сол кісінің 19 жасар бой жеткен, толысып, көркі бәрі сай келіп тұрған, ілімі, білімі барлық жағына сай келіп тұрған Айғаным деген 19 жасар қызына айттырып, өзі жаңағы 40 жастан астам жасы үлкен болса да, сол 60-тан асқан Wali Khan өмірінің соңғы кезеңінде осы Айғанымға үйленеді. Сол Айғанымнан ұрпақ қалады, сол Айғанымнан туған бала бұл Шыңғыс, Шоқанның әкесі. Айғаным өте, жаңа айтып кеттік, түрі де, ақылы да, білімі де келіскен адам. Жаңа одан кейін мынау патша үкіметімен, жергілікті билікпен өте жақсы қарым-қатынаста болған. Айғаным осы үкіметке Сібір омбыдағы генерал-губернаторға хат жазып, Сырымбеттен қоныс салып беруін өтінеді. Қоныс усагба дейміз ғой. Соған жаңағы енді Айғанымның адал қызметін көріп, Айғанымның жаңағы осы патша үкіметіне деген көзқарасын көріп, сол Александр I патшаның бұйрығы да шығады кейін. Генерал-губернатор арқылы осы Сырымбетке қоныс салу үшін, Wali Хандарға қоныс салу үшін 5000 рубль бөлінеді. Ресей географы Петр Петрович Семенов Тянь-Шанскийдің деректерінің ізін шолса, мынадай жазбаны табуға болады. Шоқанның әжесі, Wali Ханның жесірі Айғаным өз балларымен Ресейге адал болып қалады. Ал Wali Ханның бірінші елден туған баллары мен бауырлары басқа да ғайна Wali Ханның орыс бодандығын қабылдағанын мойындағысы келмегенді. Александр I Wali Ханның жесіріне құрметпен қарап, қазақ даласында оған арнап қырғыз үйін тұрғызуға әмір берді. Шоқан Уәлиханов сол үйде дүниеге келген. Шоқан балалардың үлкені болды. Зейнептің тұңғышы, Шыңғыс пен Зейнептің тұңғышы болды. Одан кейінгі мына сол елдің шаруасына қарайласып, Шоқан енді оқуға кетті, ерте қызметке кетті. Шоқаннан кейін жаңа ауылдың шаруашылығын ұстап тұрған Жақып деген Шоқанның інісі бар. Өзіне тете інісі Жақып. Ол енді Шыңғыс, енді сұлтан әулеті ғой, бұлардың бартарда төрелер сұлтан әулеті. Сол әкесінің қызметінде болды. Әкесі мен шешесіне қарайласып сондай қызмет жасады. Шоқан сияқты мына омбы кадет корпусында оқыған Махмұт деген інісі болды. Махмұт деген. Ол аса бір білімді азамат екен. Шоқынға енді деңгей жете қоймас, бірақ сол осыны Көкшетау өңірінде көп жаңа бір шаруаларға үлгі жасаған азамат екен Махмұт. Мына ол кезде қазақ егін шаруашылығымен қатты өссене қоймайды. Егін егіп, егінді жаңа баптаудан кәдімгі жұртқа үлгі көрсеткен Махмұт екен, өзі офицер шенін алған. Бұны Махмұтты мынау азамат соғысы аумалы төкпелі заман болды ғой, 1919 жылы мына қызылдардың ақ пен қызыл атысып жүрген уақытында орыстар сол қызылдардың қолынан өлген екен, атып кеткен екен Махмұтты. Сол отбасында 10 бала болған. Солардың ішінде ең үлкені сол Шоқан болған. Шоқаннан кейін Жақып, Жақыптан кейін тағы басқалар інілері болды, қатындастары болды. Солар ал енді мынау әкесі жолын қуған ол Шоқан болған. Шоқан мен Жақып. Шыңғыс сұлтанның Шоқаннан бөлек 6 ұлы, 5 қызы болды. Олардың да дарыны бала кезден байқалған. Шоқанның інісі Сағыпкерей, ақын әрі сазгер болған. Атақты Ақан Сермен дос болыпты. Тағы бір інісі Мақыжан суретші. Петербургтегі Көркем сурет академиясының шеберханасында ұзақ уақыт жұмыс істеген. Одан кейінгі інісі Махмұт та білімді адам болған. Ол өмірінің соңына дейін ғалымдармен және жазушылармен достық қарым-қатынасын үзбепті. Шоқан Уәлихановтың жақсы көретін ісінің бірі Мақыжан деген ісі болды. Бұл кісі Мақыжан енді мынау тумысынан естімейтін сондай жан болды. Бірақ енді бұл кісінің таланты ерекше. Шоқан Уәлихановтың өзінде суретшілік өнері бар. Ал енді суретшілік өнері мол көрінген, оның ісі Мақы. Себебі ол кісі жаңағы Санкт-Петербургте білім алды, кәдімгідей жаңағы суретшілік мектебінде оқыды. Осындай адамдарға арналған Санкт-Петербургтің өзінде ол кісі 11 жылдай жаңағы тұрған, орыстың сондай өнер ортасымен көп араласқан. Өкінішке қарай ол кісінің көптеген жасаған бұйымдары бізге жете қойған жоқ, бірлі жарымды ғана бұйымдары жеткен. Ол жаңа қазіргі Сырымбеттегі өздерінің Шоқан Уәлиханов мұражайында кейбір заттары сақтаулы қазіргі күнде. Орыс әдебиеттанушысы, этнографы Александр Николаевич Пыпин Шоқанның шығу тегі жайлы былай деп жазған. Қырғыз Шоқан Уәлихановтың өмірбаяны өте қызықты құбылыс. Азиялық және еуропалық қасиеттердің қосындысы. Шыққан тегі бойынша Уәлиханов өздерін Шыңғысхан тұқымыз деп есептейтін қырғыз аристократиясына жататын. Ол қырғыздың соңғы ханы Уәлидің немересі және орта жүз қырғыздарының Ресейге қосылуы орналған кезде билік құрған Абылай ханның шөбересі. Шоқан қырғыз даласында Kusmuryn мекенінде туған. Мұсылманша есімі Мұхаммед Қанафия. Шоқан еркелеткен ата. Ол кезде өз әкесі білім алған. 40-шы жылдары қазақ әскери училищесінен кадет корпусы болып өзгертілген Омба кадет корпусында оқыды. Шоқан бір ауыз орысша білмей корпусқа түсіп, 1853 жылы офицер болып шықты. Шоқанға әсер еткен Омбының жаңа зиялы қауымы, интеллигенциясы жақсы әсер етті. Шоқанда олардан алған білімді жаңағы өзінің қазақи білімімен араластырып, синтездеп, жаңажды үлкен ғұламалық сол деңгейге көтерілді деп ойлаймын. Үлкен ғалымдық деңгейге көтерілді. Көрдіңіз бе? Сонда Шоқан тәрбиесінің азамат боп, тұлға боп қалыптасуының өзіне де жаңағындай екі түрлі өзек әсер етіп жатыр. Бір жағы өзінің қазақи тәрбиесі, әкеден, шешеден, сол өзінің ортасынан алған білім болса, екінші жаңажды Ресей өзінің оқытушылар арқылы алған Ресейдің, Еуропаның білімі. Ресей мемлекеттік әдебиет және өнер архивінде Шоқан Шыңғысұлы қалдырған жазба бар. 1853 жылғы 19 қараша, бейсенбіде, намаз уақытында, тумысында Сарғалдақ қызы, қырғыз Қайсақ орта жүзінің ханы Уәлидің жесірі Айханым 70 жасында дүние салды. Жер қойнына жұма күні 20 адам тапсырды. 9 ұлының екеуі сәби кезінде, ал екеуі 20 жасында қайтыс болған. Шоқан Уәлиханов қазақ халқының тарихында ерекше орын алады. Ол өзінің отандастарының мәдениеті мен өмірін сипаттап, көшпелі тайпалардың өмір сүру құрылымы жайлы мәліметтерді көпшілікке таратты. Тарих және география саласындағы маңызды жетістіктері үшін Санкт-Петербург ғалымдары 20 жастағы Шоқанды Ресей географиялық қоғамының мүшесі қылып сайлады. Оның әртүрлі саладағы еңбектері қазіргі уақытта да жоғары бағаланады. Жоқ қариялар айтушы еді, күнде бір жиналыс жасайды, содан жаңағы шұбартөс, шынжырбалақ, төренің тұқымы, кәне сен ақтал, аталарыңды жаманда деп жаңағы жиналыстың алдына алып шығады. Содан соғысқа өз еркімізбен аттандық дейді. Білдіңіз бе, 41 жылы соғысқа барған уақытында осы пәледен құтылайық, өлсек өлдік, не мына қудалаудан құтылайық деп. Сондай қиын кезеңдер өткен, сонда жаңағы сақалдар айтушы еді, Шоқанның көп дүниелерін, жаңағы қағаздарын, жазбаларын суға тыстадық, көлге тыстадық деп жаңа. Айыртаудың маңайындағы көлдерді, Сырымбеттің маңайындағы көлдерді айтаттағы екі арба қағаздарын суға лақтырып едік дейді. Осындай дүниелердің мүмкін бір жерде бір тығылған дүниелер шығып қаладында ма дегенде енді ойымыз бар. Әртүрлі архивтерден қарау керек. Мүмкін шығып та жатар. 1961 жылы туберкулез ауруына шалдыға. Дәрігерлердің кеңесі бойынша туған жеріне оралды. Қазақ халқының қиын өмірін көріп, оларды шенеуніктердің қатыгездігінен қорғау үшін 1862 жылы Атбасар өзінің аға сұлтаны болып сайланды. Ұлы саяхатшы 1865 жылы Тезек ауылында көз жұмды. Өмірден өтпес бұрын Шоқан мынадай хат қалдырған екен. Маған менің қымбат достармен және достармен енді кездесу бұйырмапты. Сау болыңыздар, барлығыңызды құшақтадым. Жетісуға келіңіздер, өздеріңізбен бірге менің байғыз Айсарамды алып қайтыңыздар. Оны ілтипат пен қамқорлыққа бөлеңіздер. Шоқан қайтыс болғаннан кейін Айсарамны осы Жақып інісі бастап осы жақтан Көкшетаудан барып, енді біраз ай жүргізу керек, біраз уақыт Айсараны алып келеді да. Қазақтың енді әменгерлік дәстүрі бойынша, заңы бойынша сол жеңгесіне жесірге Айсараға үйленеді Жақып. Міне, Жақыптың балалары бар. Ол Құлыш деген баласы, Нұрыш деген баласы болды. Нұрыш сол кеңес үкіметін орнатуға қатысқан осы Айыртау өңірінде. Құлыштың ұрпақтары бертінге дейін осында тұрды. Сол белгісіз қалай не қайтыс болғаны, бірақ қайтыс болды. Сол анау Тезек ауылында, сол несінде жератында не жерленген, әлі белгісіз қайдан қалай не болған, әртүрлі пікірлер бар. Шоқан айналдырған 30 жыл ғұмыр кешті дейтін болсақ, өмірінің 10 жылында жүздеген жылдарға азық болатын еңбек атқарып кетті деуге толық негіз бар. Осы аралықта ол жүздеген еңбек, мақала, естелік, қолжазбалар, суреттер дайындады. Оның еңбектері туған өлкесімен шығыс халықтарының тарихы, материалдық және рухани байлығына деген терең сүйіспеншілігі, табиғаты мен географиясын мұқият зерделеуі, дала халқының бай мұрасын теріп жүріп, қағазға түсіріп, ғылыми айналымға енгізумен, көрген білгенін шебер баяндау стилімен аса құнды. Шоқанның тағдырындағы ақтаңдақ мәселелер, құпия мәселелер, айтылмаған мәселелер өте көп. Өмірі қандай керемет жарқ етіп өткен сондай бір жұлдыз сияқты болса, оның неге тез қайтыс болды, неге 29 жасында сондай бір өмірден өтіп кетті деген сұрақ әлі күнге дейін көкейде тұр. Шоқан өлгеннен кейін барып сол кездерде де сұрақ қойылған, кеңес одағы кезінде де көп сұрақ қойылған. Марков сияқты зерттеушілер Шоқанның құпия архивіне кіріп, Марғланға берілмеген архивтерге кіріп, сол Шоқанның өліміне байланысты көптеген ақпараттарды тапқан. Соны біздің 1960 жылы Қазақстанның ғылым академиясына келіп, Сәтбаев, Әуезов қатысқан үлкен жиында «Идущие к вершинам» деген роман жазған Сергей Марков сол айтады, сіздер Шоқанды дұрыс зерттемей жүрсіздер. Шоқан өлтірілген, Шоқанды өлтірді, соны Шоқанның не себепті өлтірілгендігін сіздер ашып көрсетулеріңіз керек деп, марқып анық мәселе көтерді. Бір деректер бойынша Шоқан ұрпақтар бар. Бірақ анау кейін шежереге жазылмай қалған болса керек, ол кісілердің ұрпақтары бар деп істейміз. Жәнетте бұның тағы да басқа сырлары болуы мүмкін, өйткені Шоқан Уәлихановтың жағы өлімі көптеген жұмбақ жағдайлар бар. Себебі 1864 жылы Атбасар аға сұлтандығына таласады ғой. Егер оның денсаулығы сондай нашарлап тұратын болса, аға сұлтанға таласып қойшады ғой. Оның алдында Черняевтің әскери жорығына қатынсады. Қалайша ол өте жаңа ауру сырқаулы адам, ол жаңағыдай атқа мініп жүретін сондай жаңағы қуғын сүргінді, сондай жаңағы соғыс қимылдар болып жатқан жерге қалай араласады. Сондықтан бұның барлығы ақылға сыймайтын дүние, бұл кісінің жаңағы қайтыс болуы жағдайлары өте бір құпиялы нәрселер бар. Болашақта бұл ашылатын нәрсе, себебі мынау жаңағы жерленген уақытында оның жаңағы бірнеше жыл бойы, бір жылдан астам екен жаңағы арнайы күзетіп тұрды, жаңағы жерленген жеріне туыстарын да келтірмеді. Өйткені Шоқан Уәлиханов Ресей империясының арнайы тапсырмасын орындаған адам болды. Сырымбетте Маликовтер бар. Солар айтады, сол Айсарадан Шоқаннан туғамыз деп, Жақыпқа тұрмысқа шыққанымен, сол Айсарадан Шоқанның баласымызды ұрпағымыз деп айтады. Маликовтер, сол олардың балалары осы қалада тұрады. Енді қаншалықты шындыққа жанасады екенін білмедім. Шоқан Уәлиханов шығармаларының жинағы 1904 жылы профессор Веселовскийдің редакциялауымен басылып шыға. Орыс императорлық география қоғамы жазбаларының 29 томынан тұтас орын алды. Онда Веселовский Шоқан туралы былай деп айтқан. Шоқан Шыңғысұлы Уәлиханов шығыстану әлемінің үстінен құйрықты жұлдыздай жарқ ете қалды. Орыстың шығысты зерттеуші ғалымдарының бәрі де ерекше бір құбылыс деп танып, одан түркі халықтарының тағдыры туралы ұлы және маңызды жаңалықтар ашуды күткен еді. Бірақ Шоқанның мезгілсіз өлімі біздің бұл үмітімізді үзіп кетті. Хадиша Айдарба, Ермхан Бекмаханов, Әлкей Марғлан және басқа да зерттеушілердің күш салу арқасында Шоқан Уәлихановтың еңбектері мен шығармалары қалпына келтіріліп, жаңа ұрпаққа жеткізілді. Әлі де талай ғалымдар Шоқанның ізгі жолының ізін шолып, тау тұлғаның тағылымды тарихын толықтыра түссе игі.